Рамазан, қош келдің Рамазан. Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, Рамазан айы баршамызға мүбәрәк болсын. Оразаға байланысты сұрақ-жауап айдары эфирде студиямыздың тұрақты қонағы Әзірет Сұлтан мешітінің найб имамы ислам танушы Ғазиз Ахмет. Қош келдіңіз. Біздегі тағы бір сауалдың бірі сәресі уақытын күн шығысымен тоқтату керек пе деген екен. Енді осы мәселеде көбіне жаңылып жатады. Жаңадан ораза ұстап бастаған кісілер болсын, осы мәселеде күн шыққанға дейін ба, жоқ таң атқанға дейін ба, соны ажырата алмай қалып жатады. Бірақ бұның дұрысы күннің шығуына дейін емес, таң намазының уақытына кіруіне дейін. Дінімізде таң екіге бөледі. Жалған таң болады, сосын шынайы таң болып екіге бөлінеді. Сол жалған таң деген шығыстан ағарып бір рет былай ұзына бойы бір рет ағарып, содан кейін барып қайтадан кетіп қалуы. Бұл жалған таң болып есептеледі. Шынайы таң болып жалпағынан ең таңның ағара бастаған уақытта сол уақытқа дейін ішіп жеп бітірілу керек. Адамдар жан сәресін ішіп қою керек, сол уақытта бекітіп тоқтату керек, сондайды көрген кезде. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұны анықтау үшін әдейі түнгі уақытта Біләлді азан айтқызатын болған. Сонда елдер ол азанды естіп орнынан тұрып, сосын сәресілерін ішіп алады, сосын Абдулла ибн Умму Мактумның екінші азан айтылған уақытта тоқтайтын болған. Ал ибн Умму Мактумның, Алла ол кісіге разы болсын, көзі көрмейтін кісі болған. Сондықтан уақыт болып қалды-ау деген уақытта бір үйдің жаңағы жоғарырақ жеріне қарай шығып күтіп отырады екен. Елдер сыртқа шығып жаңа таңның рауандап келе жатқанын байқағаннан кейін таң атты деген кезде тұрып азан айтатын болған. Соның азанын естіген кезде елдің бәрі тоқтататын болған. Демек не екен? Күннің шығуына дейін емес, таңның рауандап ата бастаған уақытына дейін. Құран Кәрімдегі ақ жіп пен қара жіптің бір-бірінен айырылуы деген сол еді. Таңның ақ жібі мен қара жібі деген, қара жіп дегеніміз түн, ақ жіп дегеніміз таң болып есептеледі. Сол екеуі бір-бірін ажыратылатын нақты бір уақыт келген уақыт, таңның ата бастаған уақыты, сол уақыттарда тоқтатуға әмір етіледі деген. Берген мәліметтеріңіз үшін үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, оразаға байланысты сізді мазалаған сауалдар болса, электронды мекен жайымызға жолдаңыз. Оразаларыңыз қабыл болсын.